Сәлем, достар, мен бүгін сіздермен ең оңай және дәмді самсаның рецептісімен бөлісетін боламын. Жасап көріңіздер. Самсаның қамырын жасау үшін 200 мг жылы су, 200 мг сүт және де 200 мг сұйық май қажет. 1 чай қасық тұз және де ашытқы салып жақсылап ергенше араластырамыз. Үстіне ұн салып, жұмсақ қамыр болғанша илейміз. Қамырымыз дайын. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін 400 грамм фарш, ұсақ туралған 1 картоп, және де ұсақ туралған 2 немесе 3 пияз саламыз. Дәміне қарай тұз және қара бұрыш саламыз, жақсылап араластырамыз. Салмамыз дайын. Енді қамырды бірнеше бөліктерге бөлеміз. Мен видеодағыдай қамырларды дөңгелек етіп жайып, салмасын салып, үш бұрышты етіп түйдім. Сіздер өз қалаларыңша түйсеңіздер болады. Самсаның астына пергамен қағазын төседім. Егер сіздерде пергамен қағазы жоқ болса, оны сүйіп жасасаңыздар болады. Самсаларды түйіп болған соң, үстіне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Алдын ала қыздырылған пеште 200 градуста 40 минут пісіріп аламыз. Самса өте жұмсақ және тойымды болады, жасап көруге кеңес беремін.